Естай атындағы мәдениет сарайында дәстүрлі тамыз конференциясы өтті. Шара барысында үздік ұстаздар мен озық мекемелерге құрмет көрсетілді. Толығырақ алдағы материалда. Павлодар облысы білім саласында бірқатар ірі жобаларды іске асыруда. Соңғы жылдары оған құйылатын қаржы көлемінде біршама артқан. Мектептер салынып, күрделі жөндеуден өтуде. Бәрі жас ұрпақтың алаңсыз білім алу жолында жасалып жатқан қамы әрекет. Биылғы тамыз кеңесі білім беру саласындағы сандық технологияның маңызы деген мазмұнда ұйымдастырылды. Ол цифрландыру заманында бір қорқынышты болып көрінетін секілді еді, бірақ бұл өмірдің ағымындағы жағдайы. Ағымы, ол біз оны қолдасақ та, қолдамасақ та бұл дамитын сала. Сондықтан бұл саланы біз толықтай қолдауымыз тиіс, және де бұл салада біздің балалардың сауаттылығын жоғарылату ол бізге бір басты міндеттердің бірі болып табылады. Тамыз кеңесі бұл дәстүрлі жиын ғана емес, оны бәріміз де түсінеміз. Бұл білім саласының бүгінгі мен болашағының айқындайтын маңызды басқосу. Digital Қазақстан заманауи білім беру тақырыбында өткен конференцияға білім беру мекемелері, педагогикалық еңбек ардагерлері қатысты. Білім саласындағы жетістіктер ғана айтылып қоймай, мәселелер де қаузалды. Құрметті ұстаздар, еліміздің болашағын тәрбиелеудегі еңбектеріңіз ұшан теңіз. Бүгінгі заман да, қоғам да мұғалімдерге орасан зор үміт артып, сондықтан білімі арқылы шынайы өмірге икемделген бүгінгі шәкірт ертеңгі тұлға қалыптасуына баса назар аударғанымыз жөн деп білеміз. Бүгінгі таңда облыс мектептерінің желісі екі қарама-қарсы бағытта, екі бірдей қарап бағытта деп атап өтуге болады. Ауылдық жерлерде орындар көп болса, қалалық жерде орындар жетіспеушілігі айқындалып отыр. Мәселен, ауыл мектептерінің басым санына қарамастан, қалалық мектептердің оқитындардың саны әлі де қайда көп. 2023 жылғы жағдай бойынша облысымызда 360 мектеп болатын болса, оның 85-і қала мектептерінде, ауылдық жерлерде орналасқаны 275. Екеуінің арақашықтағы айырмашылықты көріп отырсыздар. Тамыз кеңесі ұстаздар арасында дәстүр болып қалыптасқан алқалы жиын ғана емес. Бұл білім беру ісіндегі жеңістеріміз бен кемшіліктерді саралайтын алаң, алдағы міндеттерді талқылайтын маңызды басқосу. Мықтылар бірді, ғалым мыңды жеңеді. Осы ретте өңірде білім сапасын арттыру мақсатында бірқатар жобаларды таныстырылды. Отандық жасанды интеллект негізінде мұғалімге көмек жасап шығардық. Қандай проблема шешкіміз келеді? Мұғалімнің өмірін жеңілдету ғана емес, а баланың үлгерімін көтеру. Неге баланың үлгерімін көтеру? Өте қиын. Өйткені бір мұғалім 30 бала бір сыныпта. Егер мен физикадан сабақ берсем, кем дегенде 4 параллель бар, 120 бала. Аптасына 120 балаға уақытылы кері байланыс беріп, әр қайсысымен жұмыс істеп, бір нүктеден екінші нүктеге апару өте қиын. Сондықтан да қазір білім беру кішкене басқаша. Бұрынғыдай отырып қойып ақпарат беру емес, а баланы қызықтыру, онымен жеке отырып сабақ оқу және де уақытылы кері байланыс беру арқылы бір жерден екінші жерге апару біздің мақсат. Тәуелсіз еліміздің болашағы білімді жастардың қолында деген қағиданы жиі айтамыз. Әрине, саналы білім, сапалы тәрбие тек ұлағатты ұстаздардың еңбегі. Демек, олар қандай марапатқа болсын лайық. Келелі кеңес барысында түрлі санаттағы педагогтар марапатқа ие болды. Марапаттарыңыз құтты болсын! Жұмабулова Галия Қайыркеновна. Облыстың ең үздік орта білім беру ұйымы конкурсының жеңімпазы Май ауданы Малайсары жалпы орта білім беру мектебі жеңіп алды. Ұжымға грант табысталды. Биылғы жаңа оқу жылы біздің мектебіміз үшін ерекше болып отыр, себебі міне грант ұтып отырмыз. Әрине, бұл енді үкімет белгіленген өзінің критериялары бар. Біз биылғы жылы үшінші рет қатысып отырмыз. 10 ай болған жоқ бұл грантты алу үшін. Сол критериялар бойынша енді ең бастысы мұғалімдердің шығармашылық қабілетін, мұғалімдердің мына шығармашылық конкурстарға қатысуын, динамикалық өсуі, білім сапасы мектептің, жалпы мектептің материалдық техникалық базасы бақыланды. Сонымен қатар биылғы жылы енді жалпы сіздер білесіздер, қазір мектепте қамқоршылық кеңестің жұмысы өте сондай міне назарға қойылған. Сол жұмыста бүгінгі күні ата-аналармен тығыз байланыс жұмысы да бағаланды. Конференция одан әрі концерттік бағдарламаға ұласты. Облыстық тамыз кеңесінде ұстаздар қауымына жаңа мақсаттар мен міндеттер жүктелді. Жанасыл Серікбол, Қымбат Садық, Медет Кәрім, Ертіс Ақпарат.